Қазақстан қарулы күштері шетелдік әскери дипломаттарды ұлттық әскери патриоттық орталыққа жинауына не себеп болды? Қазақстандық тарап меймандарды қалай күтіп алды? Және шетелдіктер қызыға тамашалаған экспонаттар жайлы хабар барысында толықтырып айтамыз. Бұл Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әскери тарихи музейі. 2015 жылдың 1 желтоқсанында ашылды. Шараға қарулы күштердің бас жоғарғы қолбасшысы, ел президенті арнайы қатысты. Музей орналасқан ғимарат Нұрсұлтан Назарбаевтың жобасы бойынша 1998 жылы бой көтерген еді. Енді міне бұл жерде шетелдік әскери аташелерді салтанатты қабылдау рәсімі өтті. Әскери ведомстволардың өкілдері бірден музей экспозициясымен танысуға кірісті. Біз қорғаныс министрлігінің ұйымдастыруымен шетелдік әскери дипломатикалық корпусына осындай Наурыз мейрамына арналған іс-шара өткізіп жатырмыз. Бұл іс-шараның мақсаты шетелдік өкілдерін, шетелдік біздің әскерлер, біздің жақсы қарым-қатынасымыз бар олармен, соларды әскерлерге біздің елдің мәдениетін таныстыру, біздің халықтың, қазақ халқының ұлттық дәстүрлерімен таныстырып, соны жалпы насихаттау. Енді өздеріңіз білесіздер, 2009 жылы ЮНЕСКО-ға Наурыз мейрамы кірілген, сондықтан бұл халықаралық деңгейде танылатын мейрам. Сол себептен біз мынау әскери дипломаттарды өздерінің жанұяларымен бірге осындай шараны ұйымдастырып отырмыз. Меймандар экспонаттарды қызықтап, олардың тарихына қанықты. Әсіресе ежелгі қарулардың эволюциясы қызықтырған болу керек. Әлемде 4 данасы ғана сақталған. Түрік дәуірінің үзеңгісі де көрсетілді. Музейдегі бір қатар бірегей экспонаттар мәртебелі меймандарға паш етілді. Прослеживается полная эволюция боевого оружия. Сас дәуіріндегі қарудың 19-шы ғасырға дейін эволюцияға ұшыраған түрлерін кездестіруге болады. Мұндағы тарихи артефактардың барлығы құнды. Залдың өзі ескі, бірегей экспонаттардан тұрады. Көрмені жеке коллекциялар, музей қоры толықтыра түсті. Археологтар мен ғалымдардың да еңбегін атап өту керек. Поставляли экспонаты археологи, ученые. Меймандар музейдегі 6000 экспонатпен танысып үлгермесе де, көргендеріне таңырқап, таңдай қағып жатты. Әсіресе дипломаттар мен олардың жұбайларын голограммалар бейжай қалдырмаса керек. Мұнда Абылай ханның жүзігі мен Махмұт Жәнібек ханның дулығасы бейнеленген. Соңғысының түп нұсқасы Америкадағы жеке коллекциялардың бірінде сақтаулы. Все настоящее. Есть, конечно, и реконструкции. В этом зале есть полный. Мен әсіресе көне тарихи залдың ерекшелігін баса айтар едім. Мысалы, Алтын Орда кезеңіндегі тас дәуірі мен қола дәуіріндегі экспонаттар осы залда тұр. Бұл жерге көшпенділер мен аңшылардың қарулары орналастырылған. Это тоже относится к боевой тематике. Әскери атташелер Қазақстан армиясының әлеуетімен танысатын мүмкіндік алды. Әсіресе заманауи қару-жарақ түрлері қызығушылық тудырған болу керек. Себебі кейбір елдер әлі күнге дейін мұндай техникамен қаруға қол жеткізе алмай келеді. Бірақ шараның мақсаты масаттанып мақтану емес, барды жеткізіп көрсете білу. Сол себепті әскери атташелердің назарына ұлттық әдет ғұрып, салт-дәстүрден сыр шертетін қолөнер туындылары ұсынылды. Әскерилер отандық қолөнер шеберлерінің көмегіне жүгінген. Бұл күні Қазақстан этнодизайнері Арзат Тұрсынзаданың арнайы экспозициясы ұсынылды. Авторлық үйдің негізін қалаған шебер ежелгі дәстүрді меңгеріп, қолөнер туындыларын заман талабына сай
бейімдеп келеді. Я очень хотела показать это ремесло. Біріккен араб әмірліктері Қытай мен Түркиядан қол өнер туындылары болды. Сол кезде мені түсіне ме, түсінбей ме деген сұрақ мені толғандырған жоқ. Қазақтың салт-дәстүрін бүгінгі күнге бейімдеп, шетелдіктер назарына ұсынғым келді. Көз майын тауысып, тоқымамен айналысатын апаларымызды мәңгі есімізде сақтаймыз. Елімізде бейбітшілік болмаса бір нәрсе шығару мүмкін емес. Сондықтан қорғаушыларымызға маңызды басымдық берген жөн. Менің ойымша, аталмыш көрменің Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің бастамасы бойынша Наурыз мейрамын мерекелеу аясында өтіп жатқаны заңдығы болыс. Кәсіп түбі нәсіп демекші. Мен бұл кәсіпті заманауи тұрғыда түрлендіріп көрсеткім келеді. Бұл ата-бабаларымыздың, ұлы даланың рухани мұрасы. Біз бұны мәңгі есімізде сақтаймыз және бағалаймыз. Франция, Италия сияқты бір қатар елдерді аралап көрдім. Бұл жақтарда қолөнерді қалайша дәріптейтініне көзім жетті. Ал біздің кәсіп одан да күрделі. Еуропадағы басқа этностарда біздегідей тәсілді кездестіру мүмкін емес. Қазақстанда 41 елдің әскери өкілдіктері ашылған екен. Әрине, олар әскери салада ғана ынтымақтастық орнатып қоймайды. Осындай шараларда бас қосып тұру әдетке айналып келеді. Бұл жолы меймандар Наурыз мерекесіне орай арнайы дайындалған концерттік бағдарламаны тамашалады. Ұлттық патриоттық орталықта ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне арналған іс-шара өткізіліп жатыр. Бұл іс-шараны Қорғаныс министрлігінің халықаралық ынтымақтастық департаменті ұйымдастырды. Дипломатиялық корпустың әскери атташелеріне қазақ халқының салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, күнделікті тұрмыста қолданған, қолданып жүрген қолөнерінен көріністерін тамаша көрме өткізіліп, таныстырылып, шағын концерт ұйымдастырылды. Концерт бойында қазақ халқының салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын аша білген өте тартынды шара болды, концерт болды. Бет ашар, келін түсіру, арқан тартыс. Бейбітшілік пен достық, мейірімділік пен түсіністік жайлы композициялар жүректен шықса, жүрекке жетеді. Бұған тілде кедергі емес. Бұл әуендер шетелдік дипломаттардың жадында жаңғырып тұрар анық. Қазақстандық әріптестері кештің көңілді өтуіне барын салды. I'm very happy to see this concert. Концерт көріп, қазақтың салт-дәстүріне қанық болдық. Білмегенімізді сұрап, толыққанды мағлұмат алдық. Қазақстан мен Жапония мәдениеті ұқсайды екен. Әуен сарыны, киім үлгісі мен би стиліндегі ұқсастықты байқадым. Қазақстан жайлы мәлімет алып, ұлттық салт-дәстүрге қанығып қайтып барамын. Ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Бүгін Қазақстандағы сыртқы әскерлер атташасын Қорғаныс министр осы жаңа басталған осы әскер үйіне алды. Енді Наурыз той басталып тұр. Оған құттықтап мен Қазақстанның әскерлерге, офицерлерге, тағы Қазақстан барлығына Наурыз тойыңыз құтты болсын. Енді осы жерден, даладан шыққан бір адамдар деп мен көріп тұрамын. Сол үшін енді барлығына жақсылықты тілейін. Наурыз тойларыңыз құтты болсын. Қазақстан мен шетел әскерилері арасындағы кездесу дәстүрге айналады. Әсіресе Наурыз айы мейірімділік, бейбітшілік пен түсіністікке үндейді. Ал қазақстандықтар қашанда достық шырай танытып келеді. Осы шара керемет дәстүрдің негізін қалады. Осылай жалғаса беретін болса, елдердің әлеуеті артып, жаудың бетін қайтарар, алып күшке айналады.